Өзгеде ақпарат, алматылықтар дұрыс жоспарланбай, әрі ұзаққа созылған жол жөндеу жұмыстарына шағымданады. Салдарынан қаладағы қозғалыс қиындап, жүргізушілер ұзын сонар кептелістен көз ашар емес. Мәселен, мегаполис іргесіндегі аудандарды жалғап тұрған Құлжа тасжолы жабылып, жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жол кептелісі қашан шешіледі? Толығырақ Айдана Қуантхан айтсын. Бұл қала мен облысты жалғап тұрған Құлжа тас жолы күніне 50 мыңнан астам көлік өтеді. Қазір жолды кеңейту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Енді әр бағытқа 3 жолақ салынады. Шаруа кезең-кезеңмен атқарылғандықтан жолдың кейбір бөлігі жабық. Сағаттап кептелісте тұратын жұрт шағымын жеткізді. Жаз бойы не істеді соң түсініксіз. Таңертең тоже қырылып кетеді бәрі. Түнде жауып, күндіз ашып тастауға болады ғой. Почти жарты күнім кетті ғой пробка мен бүгін. Жолды үлкейткеннен пайда не? Мосқа кеп бәріміз тұрамыз. 3 сағат. Бірден бері тұрмыз ғой. Түнде қара бастау керек. Ел жоқта кішкене. Құлжа трактының жабылуына байланысты Талғар тас жолында бүгін бірнеше шақырымға созылған кептеліс болды. Жұмысқа оқуға асыққандар көліктен түсіп қалаға қарай жаяу шыққан. Тұрғындардың сөзінше Талғар тас жолы да тым тар. Трасса бойында базар бірнеше тұрғын үй кешені орналасқан. Таңертең кешке қозғалыс қиын. Оның үстіне бірнеше күннен бері Құлжа тракты жабық тұр. Асфальттың үстіңгі бөлігі алынып, орнына жаңасы төселіп жатыр. Жөндеу жұмыстары үш кезеңге бөлінген. Бүгін жолдың батыс шағын жөндедік. Ертең шығыс шағына кірісеміз. Сенбі күні жолды ашамыз. Қозғалыстың қиындап жатқаны содан. Құлжа қаладағы ірі әрі маңызды тас жолдың бірі. Жөндеу жұмыстары жыл соңына дейін аяқталады деп жоспарланған. Осылайша шахар басшылығы ірі жол тораптарын кеңейту арқылы кептеліс мәселесін реттемек. Айдана Қуантхан, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы.